рухани жаңғыру дегеніміз қалыптасқан стереотиптерді бұзу бүгін орал қаласында өткен туған елім тірегім форумында осындай ой айтылды ашық пікірталас салаңында білімнің құндылығы прагматизм өзгерісті өзіңнен бастау жайлы құнды ойлар айтылды және облыс әкімі алтай көлгіновтің қандай кітаптар оқитыны белгілі болды 200-ден астам адамның басын қосқан шарада белгілі сарапшылар мен ағжай өңірінен шыққан танымал тұлғалар елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында айтылған міндеттерді жүзеге асыру жолдарын талқылады қазір жасанды интеллект оның негізіндегі робот машиналар тренд тақырыпқа қайналды. тіпті озық технология адамның өзін басы бозама деген қауіп де бар алайда адамның құл темірден басты ойлай білуінде ойды тек кітап дамыта ал кітап білім бұлағы Со білімнің құндылығын баса айтқан облыс әкімі өзі сүйіп оқитын бірер кітапты қолына алды президент хакім абай Стив Джобс және өзін өзі дамыту жайлы әдебиеттер әкімнің үстелінде тұрады екен абай атамыздың қара сөздері бар әлге дейін маңыздылығын жоғалтқан жоқ ол екі ғасыр бұрын жазған болса да мысалға мына жерде тіл жөнінде айтатын осы егер сен өзге тілді білетін болсаң сонымен терезең тең болады деді осы жиырма бесінші өзінде жазған тағы бір маған ұнайтын барлық сөзді күнге оқысаң да артық болмайды балаң бала болатын десе малыңды аяма оқы дейді сол кезде айтқан яғни шет тілді оқу керек екен ұлы абайдың өзі айтып кетті қазіргі уақытта да ол маңыздылығын жоғалтқан жоқ әсіресе одан да маңызды болып отыр бұл тақырыпты сарапшы саясат Нұрбек кетті. елбасының мақаласында айқындалған алты басым бағыттың бірі де осы білімнің салтанат құруы қазір біз оны алып қана қоймай білімді әрі қарай дамыта да білуіміз керек дейді зерттеуші қазіргі таңда біздің жалпы ұлттық білім беру жүйесінде ә, сондай бір үлкен өзгеріс болуға тиіс менің жеке ойымша неге десеңіз біз балаларды қазіргі мәселелерге қазіргі білімге ә, дайындасақ ол біз қазірден баста бұтылып отырып бұтыл жатамыз неге десеңіз машиналар бұл қарасаңыз озып кетеді біздің балаларымыздан біз оларды бір жаңа креативті жаңа бір шешімдер табуға инженерлік бір шешімдер табуға басқаша стандартты емес ойлау білу қабілеттерін дамытуға әсіресе мына абстрактты ойлап білу қабілетін дамытуға бағыт беруіміз керек ашық пікірталас тед токс форматында өтті танымал актер тұрсынбек қабатов рухани жаңғыру дегеніміз стереотипті жою деген ой айтып ұлттық өнерді ұлықтауға үндеді өзіміздің қазақи ән жоқ би жоқ сондықтан да мен өз басым ойлаймын да бізде мектепте мектеп табалдырығынан бастау керек нағып біздің осы батыс қазақстан облысынан басталмасқа мектепке кәдімгі домбыра пәні деген ол кружок емес кружок деген ол не обязательно ол қатыссаң қатыс қатыспасаң қатыспа ойнасаң ойна ойнамасаң ойынба деген сияқты о кружок сабаққа кіргізу керек домбыраны бір күн сабақ жаңағы ән сабақ домбырамен біреу күй сабақ сонда мектепте оқып отырған баладардың қолына домбыра ұстап шықса домбыра ол рухани жаңғыру өзіміздің кәдімгі ұмытылып бара ал әлемдегі ең 8000 метрлік 14 төрт шыңды бағындырған альпинист мақсат жұмаев әркімнің өз эвересті бар деп жастарды жігерлендірді прошло много лет и кто то когда то если узнает бізден бұрынғы қазақстандық альпинистер қазақстайл деген түсінікті қалыптастырды содан бері көп жылдар өтті қазір тауға қазақстандық команда келе жатыр дегенді естісе бәрі бізді күтіп отырады себебі олар қазақтар келсе бірінші болып шыңға шығып жол салып ең қауіпті ең ауыр жұмысты істейтінін білет. біз осы қазақстайл деген имиджді сақтап қалдық еңбегімізбен жеттік адал болдық бұл өте үлкен жауапкершілік өйткені сен қандай болсаң ұлтыңда сондай деген сөз сондай пікір қалыптасады сені көріп еліңді таниды сен шетте жүргенде өз ұлтыңды өз еліңді жақсы қынан танытуын керек мақалада бекемделген прагматизм бағытын жүзеге асыру бойынша да жастардың өз жобалары бар екі мың он жетінші жылы президент осы рухани жаңғыру болашаққа бағдар деген мақталасында прагматизмді бір ә, басты бағыттар ретінде талқылап өзі бізге қойған кезде біз қатты қуандық себебі қазіргі таңда біз көріп отырғанымыз қазақстанға қазақстандық прагматизм моделі жетіспей тұр екен біз сол қазақстандық жаңа прагматизм моделі қандай деген сұраққа ә, жауап табатын бір үлкен жобаны басталғалы отырмыз рухани жаңғыру бағдарламасы негізгі төрт бағыттан тұрады солардың бірі өңірде қарқынды қолға алынған туған жер жоғасы. Туған жерді баяғыдан да айтып жүрміз ғой байыған адамдар біздің қоғам біздің президентіміз қаншалықты біздің қазақстандықтарға байуға жол ашып беріп рұқсат етті заңды түрде пәтер алып берейік ә, балалар ә, садигін балалар ә, балабақшаны сала аласыз соны салып берейік жалпы бір құрттай көмегіміз болса соны біздер азаматтық парыз ретінде атқаруымызға жол ашып беріп отыр құнды пікірлер ұтымды ұсыныстар айтылған ашық алаң әркімге де ой салды әсіресе жастардың жүрегіне от беріп қиялына қанат бітірді ең бастысы әркім өзгерісті өзінен бастау керек екенін ұқты деп сенеміз ардақ мұратқызы айбек сағынғалиев нұржан ақжайық телеарнасы